Армысыздар, ұлт өміріндегі өзекті мәселелер мен толғақты түйіндерді тіліне тиек ететін Көкейтесті каналының оқырмандары. Біз осыдан бұрын қандастар мәселесіне байланысты бір тақырыпты көтеріп, атап айтқанда ұлы көшке үлкен тосқауыл болып тұрған қандас мәртебесін алудың Қазақстанда соңғы кездері өте қиындап кеткенін айтқан болатынбыз. Осы мәселеге байланысты біз қатысты орындарға, депутаттарға, заң саласындағы адамдарға өтініште жасадық. Әрине, бізден басқа да азаматтар да осы қандастардың азаматтық алу мәселесінде, қандас мәртебесін алу мәселесінде өте қиыншылыққа ұшырағанын айтып, көптеген орындарға шағымданған еді. Міне осы қандастар мәселесіне жіті назар аударған орындардың бірі Қазақстан Сыртқы істер министрлігіне қарасты отандастар қоры болды. Осы ұйым арнаулы жиын шақырып, өздерінің комиссиясына мүше азаматтарды шақырып, осы тақырыпты талқылаған болатын. Біз осы жиналысқа сырттай қатысқан едік. Осы жиналыста парламент мәжілісінің депутаттары Қазыбек Иса, Ермұрат Бапи сияқты азаматтарда келіп, көштің жанашырларының жан айқайын өз құлағымен тыңдаған болатын. Осы жиналыста Ауыт Мұқибек мырза қандастардың қандас мәртебесін алуына, ұлы көштің қарқын алуына тосалғы болып отырған негізгі мәселелерді тайға таңба басқандай етіп, ашық ашалап түсіндірген болатын. Жиналыстан кейін депутаттар өз тарапынан бұл мәселеге жіті назар аударатындығын, осы мәселені алдағы уақытта да көтеріп, қандастардың мәселесін қалайда үйлесімді бір жайлы етіп, шетелдегі 10 миллионға жуық қандастардың отанға оралуына азаматтық тұрғыдан да атсалысатынын айтқан болатын. Міне осы уәделерін сол депутат азаматтарда орындап жатқаны байқалады. Атап айтқанда, ақын Қазыбек Иса кеше осы мәселені парламент қабырғасында арнаулы көтеріп, әріптестерімен қандастардың азаматтық алуына үлкен кедергі болып отырған қолданыстағы көші-қон заңының 20-ші бап 5-ші тармағына өзгеріс енгізуді ресми түрде талап етті. Төменде назарларымызға осы жиналыстың нақты бейнебаянын ұсынуды жөн көріп отырмыз. Әрине, жұмыла көтерген жүк жеңілдейді. Бұл қандастардың көші-қон мәселесі тек шетелден келген қазақтардың ғана мәселесі емес. Ол біздің ұлтымыздың тағдырына саятын, еліміздің болашақ саясатына саятын, мынау жеріміздің, еліміздің амандығына саятын өте өзекті мәселе. Сондықтан бұған алдағы уақытта әлі де барлық қазақстандықтар, дәлірек айтсақ, барлық қазақ ұлты баса назар аударған дұрыс деп ойлаймын. Мынау құрметті әріптестер, құрметті өкілетті орган өкілдері, біз өткенде осы отандастар жиынында болдық. Кәдімгі осы шақырған қандастар мәселесіне байланысты өздеріңіз жақсы білесіздер, қазір үлкен шу болып жатыр. Комитеттің төрағасы болды, мына Асқар бауырымызда, Дастанда барлығы да. Бүкіл жиналып, зиялы қауым, депутаттарда 5-6 депутат болдық, яғни өзіміз қостық. Сондағы үлкен мәселе мұны 20-ші баптың 5-ші тармағын соны алып тастау. Өйткені келіп жатқан қандастардың барлығы да осы мәселеге келіп тіреліп тұр дейді. Бірақ мен бұған, біз бұл мәселемен сөйлестік, Асқарбек бауырымен, Дастанмен, бұл кісілер жаңағы чаттағы 400 адамның ішінде 98 адам бар, солай ғой да? 98 адамның ішінде дәл осы бапқа байланысты кедергі әлі келген жоқ деп жатыр. Бірақ осы мәселе күн тәртібінде тұр, ең негізгі мәселе. Одан кейін тағы бір мәселе, мынау жаңағы 49-ші бап бапта болу керек, 49-ші бапта, жоқ, мына 3-ші бапта көшіп келушілердің 5 түрі бар мұнда. Жаңағы тарихи отанын оралу мақсатында бірінші, екінші отбасын біріктіру, үшінші білім алу мақсатында, төртінші еңбек қызметін жүзеге асыру мақсатында, бесінші гуманитарлық және саяси уәждер бойынша. Ал енді осы жерге 6-шы өз бетімен көшіп келушілерді біз қосуымыз керек. Өйткені өз бетімен көшіп келушілер қазір далада қалғандай болады. Себебі оның алдынан жаңа 20-ші баптың 5-ші бабы, 5-ші тармағы қарсы шығады. Онда белгіленген жерге, континентке жаңағы солтүстік Қазақстан облысында бармаса, оған берілмейді деген бар. Мынау қандас мәртебесі. Қандас мәртебесі берілмеген кезде ол азаматтықты ала алмай қалады.
осы алдынан шығып тұрады, бұл заңдық кедергі. Ал енді ол өз бетімен келейін десе, өз бетімен келушілер деген болған, қазір жоқ, мұны өз бетімен келуші алып тастаған. Біз де соны қосып, мен 6 позицияны алып келіп отырмын осы жерде. Осы позицияны қарауларыңызды сұраймыз. Өйткені бұл бүкіл қандастар мәселесі өздеріңіз білесіздер. Сыртта 5-6 миллион қазақ бар, оның 1,5 миллион көшіп келуге дайын. Біз 1992 жылдан кейін 93-те бір жыл өткесін тәуелсіздік алғаннан кейін 100 мың қазақты қалдырған қазақпыз. Тәуелсіздікке бірақ есімізді жиып етегіміз жаппай жатыр. Ал тәуелсіздіктің 30 жылы өткеннен кейін 30 жылдығында 2020 жылы мен депутат сауал жасағанда 1014 қана, 100 мың мен 1 мың қанша, 100 есе антирекорд жасалған. Бұл енді бұл мақсат біздің мемлекет басшысының өзі үлкен бастама жасап, қолдау жасап отыр. Шеттегі қазақтарымызды түгел өз елімізге шақырып, оларды қолдауды. Бірақ мына заң сол президенттің осы бастамасына қарсы шығып отыр. Бұл заң мен білдім, бұл жұмыс тобында өткен жоқ. Менің білуімше, маған жігіттер айтты, ол басқа әкімшілік кодекс бойынша, әкімшілік заңдары бойынша сол кезде өтіп кеткен дейді, көктемде. Осы заңмен қазір үлкен шу болып жатыр, осы мәселені шешуіміз керек. Шешілмейтін мәселе болмайды ғой. Бәріміз ақылдасып, келісіп, яғни бұл мәселе болмаса, біз қазақ осы уақытқа дейін көшіріп алуға болады еді, 1 миллион емес, 10 миллион. Кедергілер көп болды өзі. Үкіметтің әдейі жасаған кедергілері болды. 2012 жылдан 17 жылға шейін, 2012 жылға дейін қазақ үкіметі қазаққа бірде бір квота бермеген. Мен депутат сауал жасағанда айттым сол кезде. Ал көрдіңіздер ма? Бермеген себебі сол жаңағы 2011 жылы жаңа жерде оқиға болды да, соның бәрін сол қандас бауырларға аудара салды. Ол жерде қандастардың ешқандай кінәсі болмаса да. Бұл елге ел қосылса құттайды. Біз балшықтан адам жасай алмай жатқан кезде әрбір қазақ біз үшін қымбат шетте жүрген. Соның бәрін қайтарып алу үшін олардың алдында бұған дейін де кедергі көп еді. Енді осы кедергіні жоюымыз керек. Одан кейін осы заңның ішінде бар болу керек. Анау мен депутат сауал жасаған ұсынған қазақ деген анықтама берудің өзінде. Қазаққа келеді, өзінің қазақ екенін білдіре алмай қайтып кетеді. Екеуі туысқан ол, қарасаңыздар, руларына. Міне ол не деген масқара. Тәуелсіздік 32 жылдан отыр, келген қазақты келген өзіміз қабылдай алмай отырмыз. Оның бәрі неден? Заңдағы кемшіліктерден. Осыны жөндеуге, бәріміз бірлесіп жұмыс істеуге шақырамын. Рахмет. Ықыластарыңызға рахмет. Келесі кездескенше сау саламат болыңыздар. Еліміз аман, жұртымыз тыныш болсын. Көш ешқашан тоқтамасын. Қазақтың даласы қандасқа толсын.